Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер және де достар. Сіздермен бүгін мен, Clash нүкте kz арнасы. Және де, достар, өзіңіз білетін шығарсыздар, менде уже каналда 3 неделя назад, яғни бір ай болды уже видео шықпағалы. Және де, достар, мен уже вообще Clashке, Clash Royaleға кіріп жүрген жоқпын, даже қол тимей жүр. Себебі мен өзімнің ата анама көмектесіп жүрмін да, жұмыс жасап, анау мынау дегендей, өздеріңіз түсінетін шығарсыздар енді. Сондықтан мен, яғни, примерно жақында видеолар шығады. Мен сіздерге керемет керемет видеолар шығуына уәде беремін, әрине. Сентябрьдің 10-15-іне қарай шығуы мүмкін. Сондықтан керемет видеоларды күтіңіздер. Және де, достар, айтатын жағдай, енді менің каналымда Clash Royale деген видео шықпайтын болады, себебі даже мен вообще Clash Royaleға кіріп жүрген де жоқпын. Сондықтан менің кланым құрылып кетті, дал болып кетті. Короче айтқанда, алты адам қалды. Балалар айтты: «Шыға берейік па, анау мынау», — деп. Сосын: «Давай, шыға беріңдер», — дедім. Сондықтан мен Clash Royale'дағы основной аккаунтымды сатамын. Рамзат деген спарки бар, ішінде 2300 трофей плюс. Алатын болсаңыздар, бағасын келісеміз личкада. Және де тағы да бір аккаунт сатамын, 2000 трофейде, екі легендарка бар, гончая және де ледяной маг. Сонымен сол. Және де тағы да Clash of Clans'тың бесінші уровеньді клан сатамын, аты GGG. Сатып алғыңыз келсе, личка ашыңыздар, ссылкасы описаниеда. Және де енді жақында арада видеолар шығады, керемет видеоларды күтіңіздер. Идея деген топ тұр, іш пыспайтын болады, яғни. Все, короче, осылай осылай. Амандықта жолыққанша, келесі видеода кездескенше, достар, сау болыңыздар.